Aleyküm assalam. Dayındık жақсы, ойдағыдай өтуде. Өзіміздің бапкеріміз Алмас Ализақтың қол астында. Бұл жарысқа жалғыз шықпаймын, біздің клубтан тағы да балалар шығады. Бәріміз бірге өте жақсы сбор өткізіп дайындық үстіндеміз. Аллаға шүкір, бұйырса 14 тамыз күні көреміз. Жақсы жекпе-жектер болады. Соңғы жекпе-жектен кейін негізі ешқандай өзгеріс жоқ. Қалай болды, сол барлық нәрсені ары қарай атырап атып жетіп жатырмыз. Тек бар нәрсені дамытып жатырмыз, ешқандай жаңадан фишка нелер жоқ ондай. Енді бұйырса көреміз енді. Өйткені алдыңғы жекпе-жегімде мен толықтай ашыла алмадым. Уақытынан бұрын болғаннан кейін бірінші раундта бітіп кетті. Көре алмай қалған моменттер болса, бұйырса енді 14 тамызда көреміз деймін. Қарсылас өзбекстандық Жасур Каримов, оны жеке танымаймын, бірақ маған қарсылас қып беріп айтқаннан кейін бойларын қарап көрдім, бір-екі бойын, соңғы бойларын. Өте андай шыдамды бала екен, крепкий. Күреске көп акцент беретінін байқадым. Проходтарын өзі физически данные жақсы екен. 61 килограмма шығып жүрген, 57 килограмма түсіп жатыр екен. Көреміз енді бұйырса. Біз де жақсы дайындықпен келе жатырмыз. Базовый вид спорта так определенный менде ешқандай базовый вид спорта жоқ, тек по чуть-чуть болған. Кішкентай кезімде грек-рим күресінен кішкене ғана қатысқанмын өзім ауылымда, Шығыс қазақстан облысы Үржар ауданы Елтай ауылында. Одан кейін қалаға келген кезде кішкене тай бокспен айналысқанмын. Одан да ешқандай результат жоқ жарысқа. Былай айта келсек, ММА-ға базасыз келдім десе де болады. Барлығын өзім Алмаз Ализақов бапкерім қойған. Күресте де, нені де сол. ММА мен бастап жатқан кезімде ММА Қазақстанда әлі дамымаған еді, енді бастап жатқан. Мен ол кезде жаңағындай ешқандай базам болмағаннан бір 2 жылдан кейін бірақ ММА-ның несіне кіре бастадым, темасына. Жарыстарға шығып, ол кезде ешқандай дамып жатқан еді. Қазір енді ММА өте жақсы дамып жатыр Қазақстанда. Қазақстанда небір мықты балдар шығып жатыр. Уже байқап отырсаңыздар, UFC-де уже қазақстандықтардан бірнешеуі төбелесіп жүр. Жақсы енді бұйырса, қуаныштымын осы ММА спортының дамып жатқанына. Негізі қалай айтсам болады, жаңағыдай UFC-дің бойларына қарағанда мен Есейдің бойларын жақсы көремін да. Есейдің бойлары кішкене зрелищный и болашақта тоже Есейге қарай өтсем деген жоспарлар бар. Жақсы бұйырса оған да келе жатырмыз асықпай. Есейде менің салмағымда көптеген мықты жауынгерлер бар. Кез келген мен бағам сынап көруге дайынмын негізі. Кімді берсе де. Мысалы негізінде қарсыласты берген кезде нелерін қараймын да, жаңағы бойларын қараған кезде көбіне қайсыған акцент жасайтынын байқаймын, тек соны ғана бүйтіп түртіп қоямын өзіме. Осындай моменті бар екен деп, а так тура өссе осылай деген план жоқ. По ходу бойы келеді да ондай нәрселер менде. Егер шықпай жатса, келесісіне өтіп, бір нәрсе шықпаса екіншісіне сондай. А былай негізінде қарсыластың бір дайындаған нәрселері бүйтіп көп бойда қолданатын бір постоянно бір не дейтін еді фишкалары болса, вот сондайды кішкене түртіп қоямын да, осындай бар екен деп. Тек соған ғана мысалы волейбойларға жақсы жұмыс істейтіндерге сол именно сол волейбойына қарсы әдістерді бермеуге соларды жасаймын. А былай прям нақты планмен шығу деген жоқ. По ходу бойы бұрышта өзімнің тренерім Алмас Ализақов айтып отырады, осындай моментте өсу керек, түсу керек, болды. Солай ғой. Так, ну мен өзім универсальный болғаннан кейін жаңағы стойкадан да істеймін негізінде, күрестен де істеймін, грэплингтан да істеймін. Барлығына өз ыңғайын тауып аламын деп ойлаймын. Андай ыңғайсыз соперник деген болмаған менде. Барлығы тек маған осы күнге дейін кездескендердің барлығының бойлары менен сәл аласа болған, менің бойым 1.77 болғандықтан кейін. Тек бір қарсыласым ғана кішкене бойы менімен бірдей болды. Но ол үйреншікті нәрсе, өйткені бізде тренировкада залымызда барлық мен салмағымда бірнеше бала бар. Барлығымыз істеп үйренгенбіз, уже қалыпты жағдай болып саналады. До бойы бойға дейін тек қана оған сыйластық құрмет қана, бойда енді ол болмайды. Сыйластық құрмет, уважение и до боя и после боя дейді ғой, как бы. А во время боя никакого уважения и нету. Клетка жабылады и барлығы болады сол жерде кішкене. Барлық жаңағыдай қарсыласым Жасур Каримовке сыйластық, тек қана осы бойға дейін құрмет сыйластық болады.
Бойдан кийин да хурмет сыйластык болот, эч кандай жеке андай неприязнь эчтеңе жок, жактырмаочулук. Тек бойда гана каршылас ретинде көрөм, ал кезде эч кандай сыйластык болмойт. Клетка жабылат, болду. Клетка жабылып, бой бүткөндөн кийин тек гана сыйластык, не важно кандай результат болот. Натыйжа тек Аллахтын колунда. Сондуктан да бойда, бойго дейин жана бойдон кийин сыйластык болот. Бой кезинде эч кандай курмет күтпөсүн.